Заманауи инфрақұрылым, нетворкинг, салық женгілдіктері, пиар бағытында толық сүйемелдеу. Астана Хаб халықаралық технопаркының қатысушылары дәл осындай мүмкіндіктерге ие. Бүгінде бұл ұйымға алыс және жақын шет мемлекеттерден 800-ден астам компания тіркелген. Олар жыл сайын арнайы акселерациялық және инкубациялық бағдарламалардан өтеді. Соңғы 5 жылда 2000-нан астам адам олардың түлегі атанды. Тағы 15 мыңы білім беру бағдарламаларын тәмамдаған. Именно Хаб Хаб 2018 жылдан бері стартаптарды белсенді түрде дамытып келеді. Яғни бізге жаңа жобаны қолға аламын деп ниеттеніп келгендер өз бастамасын жүзеге асыра алады. Біздің барлық бағдарламаларымыз инвесторлар тарапынан қаржы тарту үшін енді бастаған қанат қақты жобадан әбден пісіп жетілген стартапқа дейін бөлінген. Осы текті арнайы жасалған бағдарламаларға таңдау көп. Олардың барлығы тегін. Себебі біз Қазақстанда IT саласын дамытып ынталандырғымыз Потому что мы хотим стимулировать, развивать IT рынок в Казахстане. Дмитрий Макеев құрған компанияның хаб аумағында орналасқанына 2 жылдан астам уақыт өткен. Ол IT салада танымал балалар мен ересектерге арналған ойындар жасап шығарады. Оның ойлап тапқан түрлі анимациялық кейіпкерлерін әлемнің ойын құмарлары жақсы білет. Воркшоптар мен түрлі акселерациялық бағдарламалар өнімін кеңге танытып, сатылым көрсеткішін ұлғайтуға үлкен сеп болған. Проходим уже не первую акселерационную программу. Бұл біз қатысып отырған алғашқы акселерациялық бағдарлама емес. Астана Хабтың берген білімі үшін алғысымыз шексіз. Бұған қоса дәл осы коворкинг арқылы басқа да стартап жобалармен танысып, өзара шеберлік алмасып, тәжірибемізбен бөлісеміз. Сондай-ақ нарыққа шығып, жаңа клиенттер табуға, әріптестік орнатуға үлкен демеу жасайды. Unity она помогает там еще даже в поиске появляются новые клиенты. Салықтық жеңілдіктердің арқасында былтыр Астана Хаб компаниялары жалпы есепте 17 миллиард теңгеден астам қаржы үнемдеген. Сондықтан хаб барлық қатысушылар үшін барынша тиімді мүмкіндіктермен сапалы қызмет жасайтыны даусыз дейді сарапшылар.